Куба билігі қыздарға бокс жарыстарына қатысуға рұқсат берді. Нәзік жандыларға шаршалаңда жұдырықтасуға 63 жыл бұрын Фидель Кастро жасаған төңкерістен кейін тыйым салынған еді. Бостандық аралығындағы ерлер әлемде үздіктер қатарында екені белгілі. Олар 1972 жылғы Мюнхен олимпиадасынан бастап 41 алтын медаль ұтып алған. Елде рұқсат берілгеннен кейін бокс жаттығуларына жазылып жатқан қыздар көбейген. Елде қыз-келіншектерге бокс жарыстарына қатысуға рұқсат берілген ресми түрде хабарлаймыз. Бұл шешімді қабылдау үшін ұзақ уақыт бойы үлкен жұмыс атқарылды. Техникалық және медициналық бағыттар бойынша анализ жасалып, зерттеу жүргізіліп, аталған спорт түріне баға берілді. Бұл мен үшін өте жақсы жаңалық. Осы сәтті асыға күтіп жүрген едім. Енді барымды салып, тыңғылықты жаттығып, жеңіс тұғырына көтеріліп, алтыннан медаль таққым келеді. Халықаралық олимпиада комитеті 2009 жылы қыз-келіншектерге жазғы ойындардағы бокс жарысына қатысуға шешім қабылдаған болатын. Содан бері олары Лондон, Рио-де-Жанейро және Токио додаларында бақ сынасты.